Достар сәлем, менің есімім Жоба Ванель, мен сексолог тренермін, бұл сыр білім парақшасы. Бүгін бір сұрақты талқылағым келіп тұр. Бұл дайректке келген Инстаграм. Айтпақшы, менің Инстаграм парақшама тіркеліңіздер, мына жерге қойып қоямын сілтемені. Сұрақ-жауап рубрикасында осындай сұрақ келді. Мүлдем ештеңе сезбей кеттім. Жыныстық қатынас осылай. Аймалау да, сүю де ештеңе ұнамайды. Осы сұрақты біз талқылайық. Ең алдымен сексолог ретінде сізге деген сұрағым, бұл қашан бұндай сізде басталды? Себебі ешқашан ұнаған жоқ па аймалау, сүюді? Әр әйел адам төсек қатынасқа дейін әрине бірінші қозу керек, оны аймалайды, сүйеді, сөйлеседі, да? То есть бір прелюдия болады. Сосын әйел адам уже қызығып, төсек қатынасқа уже қызығушылығы ашылады. Сізде сондай мүлдем болмады ма, әлде бірдеме болып қалды ма? Себебі егер де оның алдында сіз ұрсып қалғансыз, или оның алдында бірдеме күйеуің жасап қойды, ренжіп қалдыңыз, бірдеме айта алмай қалдыңыз, себебі көп әйелдер бірдеме ұнамай қалса ішінде сақтап қалады. Әрине бұл сразу төсек қатынасқа беріледі, әйел адам уже суық, ашылғысы келмейді, ләззат алғысы келмейді, мүлдем жақындағысы келмейді, да? Себебі сезбейді, ынтасы жоқ, в общем, осындай мәселе болуы мүмкін, да? То есть ең бірінші соны қарастырыңыз, бұл база. Қаншалықты сізде бұндай болған ба басынан бастап, әлде бірдеме болып қалды ма? Бірдеме болып қалды дегенде, вот это вот как раз таки сіздің күйеуіңізбен қарым-қатынасыңыз. Бұл біріншісі. Егер де мүмкін сізде уже күйеуге шыққаннан бері осындай болса, егер де сізде вообще ешқашан жыныстық қатынасқа түсетін желание жоқ болса, ештеңе сезбесеңіз, басынан бастап, ондай да түрлері бар. Мүмкін вообще қозуда желание жоқ сезбесеңіз, мына жерде бірақ отношения күйеуіңізбен жақсы болса, мүмкін сізге просто психологпен бірге жұмыс жасау керек. Кейбір кезде емес, енді көп кездесетін жағдай, бұл әйел адамның өмірінде бір жағдай болған. Мысалы, біреу тиіскен кішкентай кезінде, да? То есть кішкентай қызда бір травма болған, және де ол қыздардың травмасы өкінішке орай уже күйеуге шыққанда ашылады, да? Осындай нәрселер. Оны сіз психотерапевтпен бірге жұмыс жасауыңыз керексіз. Бұл терапия, да? То есть емдену психологиялық тұрғыда бұл жиі кездескен мәселе, өкінішке орай, ол біздің бүкіл дүние жүзінде, Қазақстанда өте жиі кездескен. Сонымен бірге жұмыс жасауыңыз керексіз, да? Себебі өзекті мәселе сол жерде, проблема сол жерде. Бұл егер де сіз басынан бастап күйеуге шыққаннан бері осылай ештеңе сезбей, төсек қатынас аймалау, сүю ұнамаса, сол жерде де ізденіңіз, да? Енді келесі себеп неден болуы мүмкін, да? Бұл әрине денсаулық тарапынан, гормондардың өзгеруі. Себебі әйел адамның гормондары бізде постоянно бұлайды, бізде етекір келеді. Менструальный цикл дейді, да, овуляция, да, вот эти фазалардан өтеміз. Потом жүктілік, босану, емізу, бұл бар гормондар бұлай. Әрине бұл қатты біздің қалпымызға өте қатты әсер етеді. Сол үшін міндетті түрде қыздар эндокринолог маманы хотя бы жылына бір рет көріңіз. Өзіңіздің да, мен баратын эндокринолог бар Алматыда, бір мықты маман. Қазір мысалы Мәскеуде тоже бір эндокринолог бар. Бірақ мен сол хотя бы соңғы рет барғанда эндокринолог айтқан бір жарым жылда келе бер деді. Вот так что просто қаралып, УЗИ қарайды, гормондарға тапсырасын. И өзіңіз спокойно тыныш тұрасыз, білесіз, да, что сізде там гормон тұрғыда бәрі нормально. Или керісінше мүмкін гормоны там стресс деңгейі үлкен шығар. То есть барлығын қарайды и керек болса ем жазып береді. Там всякие витамины ішесіз, дәрі ішесіз керек болса да, ерітсейсіз бұны. Бұл сіздің сезімталдығы төмен, да, аймалау, сүю ештеңе ұнамаса. Неге бұл мәселені шешу керек? Себебі әрине, егер де сіздің күйеуіңіз сізге аймалау беріп жатыр, сүюді беріп жатыр, сізге жылулық, сондай талпыныс беріп, сізге бұл ұнамаса, бұл үлкен мәселе. Себебі үй болу, да, отбасы болу, бұл бір-бірін есту, бір-біріңіздің мәселеңізді түсіну и бірге жұмыс жасау.
мына жерде вот қазір сіз мынаны мен айтып жатқаным міндетті түрде қарастырыңыз, жасаңыз да. И өте маңызды нәрсе бұл күйеуіңізбен ашық сөйлесу. Сіз бүйтіп айтыңыз: мен білмеймін неге, мен қазір сексологтардан да дәрігерге барайын, неге менде солай, мені түсінші, кішкене қолдау көрсетші дегендей да. То есть бір ашық сөйлесіңіз. Мен бұл мәселе неге екенін білмеймін, бұл мәселе сенде емес, да, егер денсаулық тарапынан болсын, или какой-то психологический бір блоктар болуы мүмкін. Бірақ күйеуіңіз жақсы, бәрі ұнайды, бәрі нормально болса, сол ашық сөйлесіп түсіндіріңіз. Сізді құрметтеген, сізді сүйетін еркек күйеуіңіз әрине сізге қолдау көрсетеді, сізге көмектеседі, бүкіл әрекеттерін, керек жасай алатын әрекеттерін жасайды. Вот сұрақтарыңызға жауап бердім деп ойлаймын. Қорытындылай кетейік. Егер де сезімталы төмен, ештеңе ұнамаса, да, и, кстати, эндокринологтардың өздері айтады, бұл ең бірінші тоже режимді реттеу, дұрыс тамақтану, жақсы ұйықтау, әйелге бұл өте маңызды, да. Себебі біз өзімізді жақсы ұйықтасақ, бізде сразу и әдемі боламыз, и өзімізге ұнаймыз, и настроениеміз жақсы. То есть барлығына әсер етеді. И шаршау тарапынан да болса, тоже қарастырыңыз, неге шаршаватсыз. Осындай факторларды тоже қарастыру керек. Жалпы бұл мәселе үлкен, да, сезбеу қалу, жыныстық қатынас осылай, ештеңе ұнамайды болса, сіз оны түрлі жақтардан қарастырыңыз міндетті түрде. Бір жақтан қарамаңыз, да. Түрлі. Мен қазір сендерге айттым, қай жақтан көріну керек. Все, қыздар, сұрақтар болса жазыңыздар, мен міндетті түрде сендерге жауап беремін. Сау болыңыздар.